Батыс Қазақстан облысында өңір деңгейінде табиғи сипаттағы төтенше жағдай жариялау жоспарлануда. Ашық нормативтік құқықтық акт порталында аймақ басшысы Нариман Төреғалиевтің шешімінің жобасы жарияланды. Құжатта өңір аумағында төтенше жағдай жарияланатыны және облыс әкімінің орынбасары төтенше жағдайды жою басшысы болып тағайындалатыны жазылған. Қоғамдық талқыдан кейін шешім бүгіннен бастап күшіне енуі тиіс. Бұған дейін Орал қаласы мен бірқатар аудандарда ғана төтенше жағдай режимі енгізілген еді. Айта кетейік, аймақта мал жанды түгендеу жұмыстары басталды. Қауіпсіз жерге шығарылған және өлген мал саны нақтыланып жатыр. Батыс Қазақстан облысы әкімдігінің мәліметінше, су басқан 10 ауылдан өлген мал саны 1000-нан асқан. Полковник Мырза, Қызылорда облысы құтқарушылары Атырау облысы су тасқыны кезеңіне көмекке дайындыққа шықты. Ақтөбе облысынан басталған тасқын су Атырау облысының аудандарына да кіре бастады. Алдын ала қамдануды қолға алған шенділер Қызылқоға ауданына төтенше жағдай жариялады. Миялы ауылының тұрғындарын біртіндеп қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Кешеден бері 559 тұрғынды эвакуациялап, мектеп пен балабақшаларға орналастырған. Ауылға төтеншеліктер келіп, бөгеттерді барынша нығайтып жатыр. Жем бойындағы Жылыой ауданының жұрты да үрейлі. Бірақ биліктегілер бәрі бақылауда дейді. Өңірге қосымша көмек ретінде Қызылорда облысынан құтқарушылар тобы жіберілді. Апаттан келтірілген залалдың көлемін бағалауды бастап, зардап шеккендерге материалдық көмек көрсетуге кірісу қажет. Су тасқыны жөніндегі республикалық штабтың отырысын өткізген премьер-министр осындай тапсырма берді. Штаб құрамына президент әкімшілігінің басшылығы, орталық және жергілікті атқарушы органдардың басшылары кірді. Президент жарлығымен премьер-министрдің жаңа орынбасары болған Қанат Бозымбаевқа штаб басшысының орынбасары қызметі де тапсырылды. Жиында министрлер мен өңір әкімдерінің есебі тыңдалды. Акиматам просчитывают все ресурсы и оказывают помощь людям. Начать надо уже с сегодняшнего дня, где есть такая возможность, начать оценку ущерба и уже незамедлительно приступать к оказанию материальной помощи. Бұған дейін мемлекет басшысы еліміздегі су тасқынына байланысты шұғыл кеңес өткізіп, үкімет пен әкімдердің жұмысын немқұрайлы және кәсіби міндетіне сәйкес келмейді деп сынаған еді. Жауаптылар қатаң сөгіс алып, бір қатарына ескерту жасалды. Мемлекет басшысы қалыптасқан жағдайға байланысты халықтан кешірім сұрап, барлық азаматқа көмек көрсетілетінін айтты. Еске сала кетейін, су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға тегін медициналық көмек те көрсетіледі. Ол үшін экранда көрсетілген нөмірлерге жүгінсеңіздер болады. Су тасқыны салдарынан 53 елді мекен көлік қатынасынсыз қалды. Төтенше жағдайлар министрлігі жергілікті билік халықпен байланыста отыр деп мәлімдеді. Ведомствоның дерегінше қиын жағдайда қалған тұрғындардың азық түлік пен дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Қатынас қиында барыс келіс тоқтаған ауылдар Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Ақмола, Қостанай, Шығыс Қазақстан, Ұлытау және Абай облыстарында орналасқан. Тасқын басталғалы аталған аймақтардан 13000-ға тарта адам қауіпсіз жерге көшірілген. Эвакуацияланғандардың 5000-ға жуығы балалар, 900-ден аса адам тікұшақтардың көмегімен құтқарылған. Соңғы ақпарат бойынша 6461 адам уақытша орналастыру пункттерінде. Еліміздің барлық өңірінде республикалық және облыстық жедел штабтар жұмысын жалғастыруда. Айта кетейік, су тасқыны басталғалы бері құтқарушылар мен жергілікті биліктегілердің күшімен 4,2 миллион текше метрден астам еріген қар суы шығарылған. 263 мыңнан астам қапшық және 403 мың тонна инертті материал төселді. Су тасқыны орын алған аймақтардағы мектептерде сабақ онлайн форматқа көшіріледі. Осылайша еліміздегі 88 мектептің оқушылары 4-90-ды қашықтан бастайды. Бұл тізімге су басу қаупі бар 56 білім беру ұйымы мен эвакуацияланғандарды қабылдау пункттері болып бекітілген 32 мектеп кірді. Ақпаратты оқу ағарту министрлігінің баспасөз қызметі таратты. Министрлік эвакуациялық пункттердегі балаларға қажетті көмек көрсету үшін психологиялық қызметтер іске қосылғанын хабарлады. Сондай-ақ ондағы балалар қашықтан оқу үшін қажетті оқу құралдарымен, киім-кешекпен және техникалық құралдармен қамтамасыз етілген. Эвакуацияланған 1 және 4-ші сынып оқушыларын тамақпен қамту мәселесі де қарастырылып жатыр, дейді ведомствоның ресми өкілі. Үкіметте су тасқынынан зардап шеккендерге өтемақы төлеу тәртібі мен қаржыландыру тетігі талқыланды. Премьер-министрдің орынбасары және ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаровтың айтуынша, ақша жергілікті атқарушы органдардың резервінен беріледі. Ол үшін жұрт төтенше жағдайдан кейін 30 күннің ішінде жергілікті әкімдікке өтініш жазуы қажет. Тиісінше табиғаттың тосын мінезінен келген залалдың көлемін әкімдік пен өнеркәсіп және құрылыс министрлігі анықтайды. Олар арыз түскен күннен бастап 10 жұмыс күннің ішінде тиісті бағасын беру керек. Сондай-ақ тұрғын үйлер апатты деп танылған азаматтардың да тізімін жергілікті әкімдіктер дайындайды.
Қазақстан халқына қоры су тасқынынан зардап шеккендерге 5 миллиард теңге бөледі. Бұл қаражатқа су астында қалған ауылдарда шамамен 200 жаңа үй тұрғызуға болады. Бұл туралы қордың басқарма төрағасы Болат Жәмішев пен премьер-министр әрі су тасқынына қарсы іс-шараларды үйлестіру республикалық штабының төрағасы Олжас Бектеновтің кездесуінен соң белгілі болды. Аталған көмекті жергілікті атқарушы органдардың тексерісінен өтіп, сараптама ұйымдары жарамсыз деп таныған тұрғын үй иелері алады. Жоғары аудиторлық палатасының төрағасы Наталья Годунова қызметінен босатылды. Мемлекет басшысы тиісті жарлыққа қол қойды. Бұл туралы ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Годунова еңбек жолында Батыс Қазақстан облысы экономика және бюджеттік жоспарлау департаментінің директоры, Қазақстанның Ресейдегі сауда өкілдігінде кеңесші экономист, консультант, орынбасар міндетін атқарушы лауазымдарында болды. Әр жылдары премьер-министр орынбасарының кеңесшісі, облыс әкімінің орынбасары, Нұр Отан партиясының хатшысы қызметтерін атқарды. Республикалық бюджеттің атқарылуын бақылап, 2022 жылғы 28 қарашадан бүгінге дейін жоғары аудиторлық палатасының төрағасы болды. Базалық пайыздық мөлшерлеме төмендегенмен автонесие рәсімдейтіндер саны өткен айда аз болды. Бірінші кредиттік бюро осындай ақпарат таратты. Ал қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі болса, бизнеске берілген кредит ақпанда шамамен 2%-ға жуықтады дейді. Соның ішінде шағын және орта бизнес субъектілеріне қарағанда ірі бизнеске берілген қарыз көбірек. Сарапшылар елдегі кәсіпкерлік саласына берілетін несиенің пайыздық мөлшерлемесі әлі де жоғары деп есептейді. Экономиканың өсу қарқыны да осыған байланысты. Әрине, өткен жылда да пик болған кезде 20% үстінде тіпті берілді. Ал ол бизнес үшін мүлдем тиімсіз несиелер шындап келген кезде. Сондықтан бізге жалпы экономиканың дамуын қаласақ, экономиканың өсімін қаласақ, онда осы несие пайыздарын, әсіресе бизнесқа берілетін несие пайыздарын төмен болғанын білеміз. Осы тұрғыда енді көп деген пікірлер айтылып жатыр, ұлттық банк тарапы оны бірте-бірте түсіру керек деген. Ал енді ұлттық банк сол саясатты қазір жүзеге асырып жатқанын да көріп отырмыз. Жеке тұлғаларға берілген несие өткен айда 17 триллион 200 миллиард теңгеге өскен. Соның ішінде ипотекалық кредиттеу 1.3, ал тұтынушылық қарыз 2.7%-ке артқан. Осы ретте банктердің таза пайдасы бір айда 390 миллиард теңге болды. Израиль әуе күштері Аль-Ақса ауруханасына шабуыл жасап, 4 адам қаза тапты. Бірнеше азамат жараланған. Олардың арасында сол сәтте хабар тарату үшін келген журналистер де бар. Израиль Газадағы ауруханаларды Хамас пен басқа да ұйымды жақтайтын топтар база ретінде пайдаланып жатыр деп санайды. Алайда медицина қызметкерлері оны жоққа шығарады. Соғыс басталғалы сектордың 33 мыңға жуық азаматы жан тапсырды. Олардың дені әйелдер мен балалар. Иерусалим халқы үкіметке қарсы шеру өткізіп, наразылық білдірушілер Беньямин Нетаньяху үкіметін отставкаға кетіруді талап етті. Жолдарды жауып тастағандарды тарату үшін полиция күш қолданған. Соғыс басталғалы Израильдің 1200 азаматы қаза тауып, 250-ден астам адам Газада кепілге алынған. Шабуыл кезінде 600-ге жуық сарбаз қаза тапты. Бұл әскерилер үшін өте үлкен шығын. Еврейлер 6 ай бойы соғысып, елдің талабын орындамай отырған биліктің отставкаға кеткенін қалайды. Ал Нетаньяху болса, операция жасату үшін уақытша демалыс алды. עברתי בדיקה, אני מודה לאנשים שהספיקו כבר להתקשר ולדאוג לבריאותי, כולל כתבים, ואני מבטיח לכם שאעבור את הטיפול הזה בהצלחה ואחזור לפעולה מהר מאוד, מהר מאוד. Түркияда өткен жергілікті сайлаудың алдын ала қорытындысы бойынша оппозиция алға шықты. Билікке қарсы топ Стамбул, Измир және Анкарадағы халықтың басым дауысына ие болған. Бұл Түркия президенті үшін ауыр соққы. Жоғары сайлау кеңесінің мәліметі бойынша Стамбулдың қазіргі мэрі түріктер болашақ президент деп танитын кемалист Экрем Имамоғлы 50%-дан сәл асатын ұпай жинаған. Осы жолы 61 миллионнан аса азамат дауыс берген. Күрттер тұратын елдің шығысында бірқатар заң бұзушылықтар болғанымен олардың сөзін сөйлейтін топ жеңісін тойлап жатыр. 8 yıl aradan sonra bu haksızlıkları, gaspçıları gönderdiğimiz için çok seviniyoruz. Bizim hakkımızı gasp ettik, olanımızı aldık. Hakkımızı aldık.
Антверпеннің мыңдаған тұрғыны ұзындығы 2 шақырым болатын дастархан жайып, қатар келген діни мерекен тойлап жатыр. Мұсылмандар ауызашарға келсе, христиандар пасхан атап өтті. Бұл ел тарихында рекордтық көрсеткішті жаңартқан ерекше кешкі ас. Былтыр дәл осындай жиынға арнап ұзындығы 1 шақырым болатын үстел жасалса, биыл қатысушылар саны 3 есе көбейіп, 7 мың адамның бір мезетте бас қосып дәм татуына жағдай жасалған. Voor mij is dat een heel belangrijk moment vandaag. Omdat ik ben burgemeester van Borgerhout en dit is eigenlijk de visie die ik heb voor mijn district. En voor mij is het een heel belangrijk moment om in tijden van polarisering en verrechtsing een evenement te doen dat vooral gaat over inclusie en verbinding. Om mensen samen te brengen. En zeker als je kijkt de tijden waarin we nu leven, globaal, niet alleen in België, maar over heel de wereld, zijn er heel wat spanningen. En dus wat beter dan mensen aan tafel te brengen, samen te eten en eigenlijk te vertrekken van verbinding en hetgeen wat wij gemeenschappelijk hebben en niet zozeer focus op waar wij verschillen.